Канаданың Квебек провинциясында қарттар үйі өртке оранып, үш адам ажал құшты. Тағы 30 адам із-түзсіз жоғалған. Ал полиция ұсынған деректерге сай 9 адам ауруханаға жеткізілген. Оқыс оқиға Лилль-Верт қалашығында орын алды. Бірнеше сағаттық күрес нәтижесінде жалын ауыздықталды. Дегенмен ғимарат толығымен күлге айналған. Жалпы бұл қарттар үйінде 60 адам өмір сүрген екен. Апаттың себебі анықталып жатыр.